1996 жылы 11 наурызда Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан Республикасында ғылымды мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру жөніндегі шаралар туралы жарлығы шықты. В 1851 жылы итальян композитора Джузеппе Вердидің Риголетто операсының тұсаукесері болды. В 2011 жылы Астанада президенттік мәдениет орталығында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, күйші Жанғали Жүзбайдың «Қазақтың шертпе күйлері» атты шығармашылық кеші өтті. Жанғали Жүзбай Қаратау күй мектебін насихаттаушы болып табылады. В 2005 жылы Алматыда Ғайсағали Сейтақ ақынның «Шығу тегі және шежіре» атты шығармалар жинағы жарық көрді. Ғайсағали Сейтақ танымал ақын Төлеген Айбергенов атындағы сыйлықтың иегері. В 1910 жылы 11 наурыз күні сынаушы ұшқыш Кеңес одағының батыры Константин Кокинаки дүниеге келді.